саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Дәріс тақырыбы оқыту нәтижесін бағалау мен тексеруді ұйымдастыру. Енді сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші, оқушылардың білімдерін, іскерліктер мен дағдыларын тексерудің мақсаты мен маңызы. Екінші, оқушылардың оқу жетістіктерін тексерудің әдістері. Үшінші, оқушылардың білімін бағалау критерийі. Оқушылардың білімдерін, іскерліктер мен дағдыларын тексерудің мақсаты мен маңызына тоқталатын болсақ, оқыту процесінде мұғалім жағынан оқушылардың танымдық іс-әрекетін мақсатты басқару жүзеге асырылады. Осы процестің маңыздыларының бірі оқушылардың жетістіктерін тексеру болып табылады. Оқу материалын оқушылардың меңгеру сапасын тексергеннен кейін объективті бейнесін алғаннан соң мұғалім одан арғы оқытуды жоспарлағанда оқушылардың білімдеріндегі кемістікті уақытылы түзетуге тиісті. Білімдер мен іскерліктерді тексеру оқушыларды танымдық қабілеттердің, қабылдаудың, назардың, есте сақтаудың, ойлаудың, сөйлеудің дамуына мүмкіндік береді. Сонымен қатар білімдер мен іскерліктерді тексеру белгілі бір тәрбиелік функцияны да орындайды. Ол оқушыларды тәртіпті сақтауға, оларды жүйелі түрде жұмыс істеуге үйретеді. Өз жұмысы үшін жауапкершілік сезімін дамытады. Білімді тексеру жеке адамның қиындықтарды жеңудегі табандылықты, ерік пен жігерліктің қалыптасуына ықпал етеді. Оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын тексерудің атқаратын функцияларын кестеден көруге болады. Бұл кестеде бізде дидактикалық функциялар және де әдістемелік функциялар көрсетілген. Дидактикалық функцияларға тексеру, білімді дамытушылық, бағдар беру, тәрбие беру берілген және де осылардың жанына әрқайсысы үшін әдістік функцияларда көрсетілген. Сабақ мақсатына орай тексеруді жүргізудің әртүрлі формалары мен құралдары қолданылуы мүмкін. Оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын тексерудің түрлері мына кестеде көрсетілген. Так, оған назар аударатын болсақ, оқушылардың физикадан жетістіктерін тексеру әдістері оған ауызша тексерудің өзі фронтальды және жеке болып бөлінеді. Одан кейін жазбаша тексеру. Жазбаша тексерудің өзі бақылау жұмысы, эссе және мән жазба, тест, физикалық тест болып бөлінеді. Одан кейін келесі практикалық іскерліктерін тексеру. Бұл жерге фронтальды лабораториялық жұмыс, физикалық практикум, жеке лабораториялық жұмыс жатады. Қазіргі уақытта тексерудің тестілік тапсырмалары бойынша тексерулер кең тарауда. Тестілер оқушылардың білім деңгейлерін сапалы өлшеуге мүмкіндік береді. Өйткені мұндай жағдайда тексерудің қажетті дәлдігі мен объективтілігі қамтамасыз етіледі. Құрылымы жағынан тестерді еркін жауап беру мен жауап беруді таңдауы бойынша айырып біледі. Енді бірінші типті тестке тоқталатын болсақ, бұл жерде тапсырмалары оқушылардан өз бетімен сұраққа қысқа жауап жырымдауды талап ететін тесттер болады. Екінші типтегі тест ол жауап жиынтығы бар сұрақтардан тұрады. Жауаптардың ішінен оқушылар дұрыс әрі толық жауапты таңдайды. Қазіргі уақытта арнайы бақылау бағдарламалары жасалған, ол компьютердің көмегімен тест түріндегі тапсырмаларды қолдану арқылы оқушылардың білімін біршама жылдам тексеріп, сол арада оқушылар мен мұғалімге тестілеу нәтижесі туралы ақпарат беріледі. Оқушылардың оқу жетістіктерін тексерудің әдістері, оқушылардың білім мен іскерліктерін тексеру барлық оқу процесімен байланысты болса және нақты бір жүйеде жүргізілсе ғана өз функцияларын толық орындайды. Сондықтан оқушылардың білімдері мен шеберліктерін тексеру жоспарлануы қажет және ол нақты бір жүйені құрайды. Күнтізбелік тақырыптық жоспарды құра отырып, мұғалім онда тексерудің орны мен әдісін қарастырады. Қандай білімдер мен іскерліктері тексерілу керек екендігін анықтайды. Ол үшін тақырыпқа құрылымдық және мазмұнды талдау жүргізіп, және белгілі бір оқыту кезеңінде оқушылармен игерілу керек білім элементтері және қалыптасуға тиіс іскерліктері ерекшеленеді. Оқушылардың білімдері мен ебедейліктерін тексеру мен бағалау оқу процесінің әртүрлі кезеңдерінде жүргізіледі. Дидактикада тексерулер алдын ала, ағымдағы, мерзімдік және қорытынды тексерулер болып бөлінеді. Алдын ала тексеру жаңа материалды түсіндіру алдында оқушылар білімдерінің бастапқы деңгейін анықтау мақсатында жүргізіледі. Ағымдағы тексеру оқу материалын игерудің барлық кезеңдерінде жүзеге асырылады. Мерзімдік тексеру тақырыпты физика курсының тарауын өтіп болғаннан соң немесе оқу тоқсанның аяғында жүргізіледі. Қорытынды тексеру курсты оқытудың аяғында жүргізіледі. Білімдер мен іскерліктерін ағымдағы тексеру үшін ауызша сұрауларды, физикалық диктанттарды, қысқаша уақытты бақылау жұмыстарын тестілерді жеке және фронтальды зертханалық жұмыстар мен тәжірибелерді
қолдану пайдалы. Қорытынды тексеруде жеке ауызша сұраулар, сағаттық бақылау жұмыстарын, шығармалар мен жанмен жазбаларын, фронтальды және жеке зертханалық жұмыстарды, физикалық практикумды пайдалану біршама тиімді. Білімдер мен іскерліктерді қорытынды тексерудің формаларына сонымен қатар сынақтар мен емтихандарды жатады. Ауызша тексеруде ең маңызды әрі елеулі сұрақтар бөлініп көрсетіледі. Білімді тексерудің сәттілігі мен тиімділігі көбіне қойылған сұрақтардың сапасымен анықталады. Барлық сұрақтар қатаң түрде мақсатқа бағытталған және бір жақты жауапты талап етуі керек. Сұрақтармен қатар оқушылардың алдына орын олардың ойлауын дамытатын сұрақтар қойылуы тиіс. Бұл арада ең тиімдісі бұл белгілі бір құбылыстың мәні мен себептерін, олардың ұқсастығы мен айырмашылығын түсіндіруді талап ететін сұрақтарды қою болып табылады. Оқушылардың анықтамаларды, физикалық шамалар мәнін, олардың бірлігін, графикті оқи білулерін тексеру үшін физикалық диктанттар қолданылады. Олар былайша жүргізіледі. Мұғалім сөйлемнің басын оқиды да, ал оқушылар оны жазып алып, сөйлемді аяқтайды. Олар қысқа уақытты болуы мүмкін, яғни 15 минутқа есептелген. Сонымен бірге ұзақ уақытқа, яғни бүкіл сабақ бойына арналған диктант болуы мүмкін. Физика курсының нақты бір тақырыбын оқып болған соң бір сабақ бойына есептелген бақылау жұмысы жүргізіледі. Мұндай жұмыстың мақсаты оқушылардың тақырыпты білулерін және тақырып бойынша тек жаттығулық тапсырмаларды ғана емес, сонымен қатар аралас тапсырмаларды да шешуді білулерін тексеру болып табылады. Оқу жылының соңында әр сыныпта әдетте бақылау жұмыстар жүргізіледі. Оның мақсаты сол сыныпта өткен негізгі сұрақтар бойынша оқушылардың білімінің беріктілігін тексеру, физика бойынша оқушылар білімін және ептіліктерін бағалау. Білімді бағалауда мұғалімге жалпы білім беру бағдарламасында келтірілген физика бойынша білімдер мен ептіліктерді бағалаудың үлгі нормалары бағдар бола алады. Бағдарламада әсіресе бағалау кезінде ескерілетін білімдер мен ептіліктері бөліп көрсетілген. Олардың қатарына физикалық құбылыстар жөнінде олар не білу керек, яғни бірінші құбылыс анықталатын белгілері, құбылыс жүретін жағдайлар, белгілен құбылыстың басқалармен байланысы, құбылысты ғылыми теория негізінде түсіндіру, оны есепке алу мен қолдану мысалдары. Физикалық тәжірибелер жөнінде не білу қажет? Яғни физикалық тәжірибе жөнінде тәжірибе жүргізудің мақсаты, сұлбасы, жағдайы, тәжірибе барысы, нәтижесі. Физикалық ұғымдар, соның ішінде физикалық шамалар жөнінде не білу қажет? Яғни берілген ұғыммен сипатталатын құбылыстар мен қасиеттер, берілген шаманы басқаша амалдармен байланыстыратын формулалар, физикалық шамалар бірліктері, шаманы өлшеудің тәсілдері. Ал заңдар жөнінде не білулер қажет? Заңдар жөнінде заңды тұжырымдау мен математикалық көрсету, оның әділдігін дәлелдейтін тәжірибелер, есепке алу мен практикада қолдану мысалдары, қолдану жағдайлары, яғни жоғары сыныптар үшін. Физикалық теориялар жөнінде не білу қажет? Яғни теорияны тәжірибеге негіздемелеу, негізгі ұғымдар, ережелер, заңдар, ұстанымдар, практикалық қолданулар, қолдану шекаралары, бұл да жоғары сыныптар үшін. Аспаптар жөнінде не білу қажет? Яғни қолданылу міндеті, жұмыс істеу ұстанымы мен құрылғы сұлбасы, аспапты қолдану және қолдану ережесі. Бағалауға жататын келесі іскерліктерге не жатады? Бұл жерде табиғат пен техника құбылыстарын түсіндіру үшін ұғымдар, заңдар және теорияларды қолдану, оқулық пен өз бетімен жұмыстану, белгілі заңдар мен формулалар негізінде тапсырмаларды шешу, физикалық заңдардың анықтамалық кестелерін пайдалану. Зертханалық жұмыстарды бағалауда келесі шеберліктер ескеріледі. Ол тәжірибені өткізуді жоспарлау, сұлба бойынша құрылғыны жинау, өлшеу құралдарын қолдану. Оқушылардың білімін бағалау критерийіне тоқталатын болсақ, білімді бағалау, оны тексеру сияқты үлкен тәрбиелік мәні бар. Мұғалімнің бағаны дұрыс қоя білуі оқушының білімі мен іскерлігін шыңдауға, өз еңбегіне дұрыс баға қоя білуіне ықпалын тигізеді. Бағаға қойылатын басты талап оның әділдігі немесе дұрыстылығы. Бағаға мұғалімнің көңіл күйі, бір оқушыға деген жаман көзқарасы, сабақтағы көзқарасы, сабақтағы тәртібі немесе басқа да білім іскерлік дағдыға байланысты себептер әсерін тигізбеуі керек. Бағаны оқушының сабақты жіберуі, тіпті тәртіпті бұзуы үшін қолдануға болмайды.
Тәртіпті бұзуды бағалау физика бойынша оқушылардың білім мен дағдысын тексеру кезінде емес, тәртіпті бағалау кезінде есептелуі қажет. Оқушылардың білімін бағалаудағы басты ескермеушілік бағаның төмендетілуі мен көтерілуі. Бұл бағаның әділдігінің төмендеуіне әкеледі және өнегелі тәрбиеге залалын келтіреді. Мұғалім мен оқушы арасындағы және оқушы ұжымына жанжал туғызады. Баға жан-жақты мәні бар педагогикалық құралдардың ең қиыны. Ол ең бастысы оқудағы жетістіктерді бағалау ретінде қолданылады. Содан кейін оқушы жұмысын ынталандыру өлшемі ретінде және оның оқуға деген көзқарасын ұнату, не ұнатпау білдіру ретінде. Ол оқушыны сынып ұжымындағы орнын анықтайды. Мұғалімнің беделі оқушылардың білімі мен іскерлігін дұрыс және әділ бағалауға байланысты болады. Себебі ол бұл бағамен өзінің педагогикалық жұмысында бағалайды. Так, білім мен іскерлікті бағалаудың әділдігі көптеген факторларға тәуелді, соларға тоқталып өтетін болсақ, бұл жерде мұғалімнің оқушылардың білім мен іскерлігіне қойылатын талаптары, сынып оқушыларының жалпы дайындығы, білім мен іскерлікті шығаратын әртүрлі әдіс-тәсілдер, тексерулерді өткізудің жиілігі, бағаға сәйкес келетін тапсырмаларды өздігінен орындау, негізгі оқу материалының толық қамтылуын тексеру, бағаның мөлшері мен критерийлерін жасақтау, оқушылардың нақты жұмысын бағалау бойынша баға мөлшерін сауатты қолдану. Так, үйде және сабақта бағалауға оқу қызметінің негізгі түрлері жатады: ауызша жауаптар, жазбаша жауаптар, схема мен графиктерді салу мен оқу, зертханалық жұмыстарды орындау, физикалық машық жұмыстары, оқулық пен жұмыс қосымша, әдебиет пен басқа да білім көздерімен жұмыс, баяндамаларды дайындау мен қорғау, физикалық құралдарды жасау. Жазбаша және ауызша жауаптарды жауаптың дұрыстығын ескеру қажет, оның толықтығы, түсіндірудің логикасы, тұжырымдаманы дәлелдеуі, өз сөзімен жеткізе білуі, оқу материалынан негізгі таңдауы, жауапты техника, табиғат және тұрмыстағы мысалдармен дәлелдеуі, тапсырмаларды өзі орындауы, дұрыс қорытынды шығара білуі, жинақтап қорыта білуі, салыстыру мен талдау жасай білуі, сондай-ақ сөйлеу мәдениеті. Зертханалық жұмыстарды бағалау кезінде жұмысты орындау жоспарын құруды білу ескеріледі. Эксперимент өткізуге зертханалық орнатуды дайындау, зертханалық құралдарды өлшеу приборларын және эксперимент үшін қажетті құралдарды қолдана білу, теориялық білімдерді машықта қолдану, зертханалық жұмыстар орындаудағы тиімді әдісті таңдай білу. Оқушылардың жауаптарын бағалау кезінде барлық қателер дөрекі және дөрекі емес ескермеушіліктермен анықтай білуі қажет. Енді осы жердегі дөрекі қателерге жататындарға тоқталып өтетін болсақ, бірінші негізгі түсініктердің анықтамаларын білмеу, заңдар, ережелер, негізгі теорияларды, формуларды білмеу, физикалық шамалардың таңбалануын және өлшем бірліктерін білмеуі. Екінші өлшем бірліктердің атауларын білмеу. Үшінші жауабындағы басты мәселені көрсете алмау. Төртінші физикалық құбылыстарды түсіндіруде және есептер шығаруда білімін қолдануды білмеу. Бесінші жалпылап қорытынды жасай білмеу. Алтыншы графиктерді, сұлбаларды оқуды және оларды сызып салуды білмеу. Жетінші зертханалық жұмысқа қажетті құралдардың жинақтауды, тәжірибені орындауы және алынған мәліметтер бойынша қорытынды жасай білмеуі. Сегізінші техника мен физика бойынша анықтамалықтар мен оқулықтарды қолдана білмеу. Тоғызыншы физикалық экспериментті орындау кезінде техникалық қауіпсіздікті бұзу. Оныншы өлшеуіш құралдар мен зертханалық құралдарға ұқыпсыз қарау. Енді дөрекі емес қателерге жататындарға тоқталатын болсақ, бірінші ұғымдардың, теориялардың, заңдардың, түсініктердің, тұжырымдамалардың анықтамаларында қателік жіберу. Екінші шкаланың құнын анықтаумен байланысты емес өлшеуіш құралдардың көрсету мәндерін дұрыс алмау. Үшінші өлшеуіш құралдармен жұмыс істеу ережелерін және тәжірибенің өткізу жағдайын ескермеу нәтижесіндегі қателігі. Төртінші графиктің дұрыс сызылмауы, сызбалардағы шартты белгілердің дұрыс белгіленбеуі. Бесінші есептер шығаруда тиімді әдісті таңдай алмауы. Алтыншы анықтамамен басқа да әдебиеттермен жұмыс жасауда тиімді әдісті қолдана алмауы. Жетінші жалпы түрдегі есептерді шешуді білмеу. Бұл жерде сегізінші оныншы сынып оқушылары үшін. Ескермеушілік нәтижесінде жіберілетін қателіктерге тоқталатын болсақ, ол бірінші түрлендірілуі мен есептеулердің тиімді әдісінің болмауы, екінші орфографиялық және пунктуациялық қателер, үшінші есеп шығарудағы арифметикалық қателер, төртінші графиктерді, схемаларды, сызбаларды, жазуларды ұқыпсыз орындауы.
Так, ауызша жауаптарды бағалау кезінде 5 деген баға қойылады, егер оқушы қарастырып жатқан құбылыстың және заңдардың физикалық негізін түсінсе, теория мен заңдарды білсе, оларды нақты мысалдармен дәлелдей алса, жаңа жағдаятта және практикалық тапсырмаларды орындау кезінде қолдана алса. Содан кейін біз келесі жағдай, яғни теорияның, заңның, негізгі ұғымдардың, физикалық шамалардың анықтамаларын дұрыс айтып, олардың өлшем бірліктерін және оларды өлшеу тәсілдерін білсе. Келесі физикалық тәжірибелерді техникалық тұрғыдан сауатты орындап, шешіміне сай графиктер мен сызбаларды дұрыс салып, қажетті формаларды дұрыс жазса. Жауап берген кезде оқулық мәтіннің толық қайталамай, тек басты мәселелерін көріп, біліп қарастырылып жатқан материалды бұрын өткен материалмен байланыстырып, ойын дұрыс тұжырымдай алса. Жауабын қарапайым тәжірибелермен дәлелдей алса. Қарастырылып жатқан мәселені талдап, өзіндік қорытындысын жасай білсе. Қосымша әдебиеттер мен анықтамалық оқулықтармен дұрыс жұмыс жасай білсе, 5 деген баға қойылады. 4 деген баға қойылады, егер оқушы жоғарыда аталған талаптарға қанағаттанарлық жауап беріп, бірақ бір дөрекі емес қате немесе екеуден артпайтын ескермеушілік жіберіп, оларды өз бетімен немесе мұғалімнің кішкене көмегімен дұрыстай білсе, анықтамалық әдебиетпен жұмыстануда тысы жеткіліксіз болса қана осындай 4 деген баға қойылады. Сонымен қатар 3 деген баға қойылады, егер оқушы қарастырылатын құбылыстың және заңдылықтың физикалық негізін дұрыс түсіндіріп, бірақ жауабында мұндай қателер жіберсе. Бағдарлама материалын әрі қарай меңгеруге кедергі келтірмейтін физика курсының негізгі мәселелерін меңгергендегі кейбір ақаулықтардың пайда болуы, әртүрлі типтегі оқушыларды әртүрлі типтегі есептерді шығаруда, білімін қолдануда, нақты физикалық құбылыстарды заңдар мен теория негізінде түсіндіруде қиналса, теорияның практикада қолданылуын көрсететін нақты мысалдарды келтіре алмаса, мұғалімнің сұрағына толық жауап бермесе, немесе оқулықтың мәтініндегі негізгі мәселені түсінбей, мазмұнын жаттап алса. 2 деген баға қойылады, егер қойылған мәселеге байланысты оқушы бағдарламалық материалдың негізгі бөлігін меңгермесе, үлгі бойынша есептер шығару мен тәжірибе орындауда білімі жеткіліксіз болса, жауап бергенде дөрекі қателіктер жіберіп, оларды мұғалімнің көмегімен де түзете алмаса. Жазбаша өзіндік және бақылау жұмыстарын бағалау кезінде 5 деген баға ешқандай қатесі орындалса ойлады, 4 деген баға қойылады, егер жұмыс толық орындалған мен онда мұндай қателер жіберілсе, бір дөрекі қате мен бір ескермеушілік болса, 2 ескермеушіліктен артық қате болмаса. 3 деген баға қойылады, егер оқушы жұмыстың жартысын дұрыс орындаса, немесе қандай мынадай қателіктер жіберсе, яғни 2 дөрекі қатеден көп болмаса, бір дөрекі және бір дөрекі емес қате, бір ескермеушілік болса, 2-3 дөрекі емес қатеден көп болса, бір дөрекі емес қателікпен 3 ескермеушілік қате болса, 4-5 ескермеушілік болса. 2 деген баға қойылады, егер қателер саны мен ескермеушіліктің мөлшері 3 деген бағаға сәйкес талаптардан асып кететін болса. Зертханалық және практикалық жұмыстарды бағалау кезінде 5 деген баға қойылады, егер оқушы тәжірибені орындаудың ережесін сақтап жұмысты толық көлемде орындаса, тәжірибеге қажетті құралдарды өз бетімен таңдап, тәжірибенің нәтижесін дұрыс алатындай жағдай ескеріп орындаса, жұмысы бойынша қорытынды есебінде барлық жазуларды, кестелерді, суреттерді, сызбаларды, графиктерді дұрыс және ұқыпты орындап, өлшеу қателіктерін ескеріп, қорытындыны дұрыс жасаса, және де қауіпсіздік ережесін орындаса. Ал 4 деген баға қойылады, егер жұмыс 5 деген бағаның талаптарына сай болып, бірақ мынадай қателіктер жіберілсе, тәжірибе өлшеу дәлдігін қанағаттандырмайтын жағдайда орындалса, 2-3 ескермеушілік немесе 1-2 емес қателік кетсе. Ал 3 деген баға қойылады, егер жұмыс толық орындалмаса, немесе тәжірибені орындау барысында келесі қателіктер жіберілсе, тәжірибенің нәтижесінде үлкен қателік кететіндей жағдайлар орындалса, жұмыстың есебінде оның нәтижесіне әсер ететін 2-ден аспайтын қателіктер жіберілсе, өлшеу қателіктеріне талдау жасалмаса, немесе дұрыс талдау болмаса. 2 деген баға қойылады, егер жұмыс толық орындалмаса және орындалған жұмысы дұрыс қорытынды шығаруға мүмкіндік бермесе, тәжірибе өлшемдері есептеулер дұрыс жүргізілмесе, және де жұмыс істеу барысында және жұмыс нәтижесін қорытындылауда 3 деген бағаның талаптарын қанағаттандырмаса.
Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Енді осы дәрісті пысықтау мен бақылауға арналған сұрақтар көрсетілген мына жерде. Так, бірінші оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын тексерудің атқаратын функциялары қандай? Екінші оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын тексерудің түрлері қандай? Үшінші оқушылардың физикалық білім элементтерін меңгеру критерийін атаңыз. Төртінші оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын бағалаудың критерийлеріне тоқталыңыз. Назарларыңызға рахмет, жақсы сау болып тұрыңыздар.